Биыл Ақмола облысындағы диірмендер 140 мың тоннадан астам ұн экспорттаған. Мәселен, Шортанды ауданындағы диірмен кешені соңғы жылдары тек экспортқа жұмыс істеуге көшті. Көрші Өзбекстаннан бастап, Тәжікстан мен Ауғанстан елдеріне өнім жөнелтетін кәсіпорын былтырдан бері Қытайға да ұн жеткізіп келеді. Диірменде қазір тәулігіне 200 тонна бидай өңделіп, одан 150 тонна ұн шығарылады. Өндірісті жаңартып, тың технологияларды қолданған кәсіпорындар ғана сол бәсекеге қабілетті болмақ. Айталық аталған диірмен кешені биылғы өндірісті жаңғырту жұмыстарына 56 миллион теңге қаржы жұмсаған. Одан бөлек 20 мың тонна бидайды сақтай алатын қоймалары да бар. Чтобы уменьшить себестоимость муки. Оның өзіндік құнын төмендету үшін кәсіпорын аумағында темір жол болуы шарт. Бізде ол бар. Бұл тасымалдауға кететін шығынды әлдеқайда үнемдеуге мүмкіндік береді. Шетелдерде қазақстандық ұнға деген сұраныстың жоғарылығы соншалықты, біз қазір күндіз-түні жұмыс істеп жатырмыз.